Құрметті қанымдар мен мырзалар, NFC 36 турнирінің кезекті жекпе-жегі аса жеңіл салмақ дәрежесінде өтеді. Үш раунд ардақта қайын. Ендіше қос жауынгермен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Алаңның көк бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 9 жеңіс, 3 жеңіліс. Оның бойы 173 сантиметр, салмағы 61.2. Бішкек Қырғызстан қарсы алыңыздар. Қайратбек Нұрбайұлы. Оның қарсыласы алаңның қызыл бұрышындағы жауынгердің кәсіпқой рекордында 6 жеңіс. Жеңіліс дәмін татып көрмеген. Оның бойы 173 сантиметр, салмағы 61.200. Дархан даламыздың Шымкент қаласы, Қазақстан Республикасы, қарсы алыңыздар, Асет Анарбаев! Рефери Ақтілеу Әскербайұлы. Қызыл бұрышындағы жауынгер ортаға. Жақындаймыз. Мені мұқият тыңдаймыз. Стоптан кейін жұмыс жасамаймыз. Ережені білесіңдер, ережені бұзбаймыз. Амандасамыз. Бұрыштарымызға сәттілік. Ардақты жанкерлер, Найза 36 нөмірлі турнирдің айтулы айқасының бірі басталуға жақын және басталды. Бірінші кезең микрофон алдында мен Серік Ноян және менімен бірге комментаторлық тізгінді қатар отырған Алаштың мақтанышы аралас жекпе-жек шебері Қайрат Ахметов. Тағы салам алейкум. Әрекен, мына жекпе-жек бұрынғы жекпе-жектерден өзгеше болайын деп тұр. Бұл кеште Әсет Анарбаев және Нұрбай Қайратбек Нұрбайұлы арасында. Қазір бірден ашық әрі өткір айқасқа көшті Анарбаев пен Нұрбайұлы. Өте тартысты жекпе-жек болатын секілді, өйткені екеуі де тік тұрып жұдырықтасып жатыр. Оның үстіне қазіргі білесіздер, Қырғызстанның палуандары, жекпе-жекшілері жалпы жақсы өнер көрсетіп жүр. Әсеттің аяқтағы қозғалысы қалай? Қызыл бұрыштағы. Өте орынды жақсы қозғала біліп отыр. Жаңағы соққыларды да көре алуы дейді. Иә, жақсы көріп отыр. Оның үстіне жаңағы соперниген айналып отыр. Оны қазір көре жататын боламыз енді. Бірінші минуттан кішкене бірдеңке айту өте қиын болып тұр. Иә, әрине, Қайрат Нұрбайұлы өте қарқынды шабуылдауды ұнататын азамат. Жалпы соңғы үш жекпе-жегінде жеңіске жеткен екен, қатарынан жеңіспен келе жатыр. Соңғы жекпе-жегінде Марк Вологенді MMA сериясында ұтқан екен. Сондықтан өте тәжірибелі жауынгер бұл азамат. 21 жасына қарамастан кәсіпқой үйде 12 айқас өткізіп, соның 9-ында жеңген жауынгер. Ал енді Әсет Анарбаев 6-шы айқасының, 6 айқасының қатарына жеңіспен аяқтап, бүгін 7-ші жекпе-жегіне шығып отыр. Иә, жігіттердің қарқыны жаман емес. Қазір Әсеттің тарапынан жақсы 2-1 соққы өткен еді. Қайратбек Нұрбайұлы қалыс қалып жатқан секілді қазақстандық файтерден. Әсет бұған дейін бірде айқас өткізді. Вадим Малыгинді жеңді. Оның алдында Ислам Магиев та осы NFC 30-шы турнирде және NFC 32-ші турнирлерінде қатысты. Ішінде жақсы. Қандай тамаша орын. Сектің тарапынан ыстық танытып жатқан жоқ. Асығыс орынды лақтыра білді. Бұл жақтан кішкене асықпау керек, қайта асықпау.
жанагы соперниген кишини. Болу керек секилди мына жакта. Тып я асыкпай. Нотста капталда толукканды өз бақылауында ұстауда Әсет Анарбаев қарсыласын. Қарсыласында шаршатып білеу керек. Оны жұмыс істеп жатып шаршатып біле білсе, ол екінші, үшінші раундтарға нәтижесі көрініп болып көрініп отырады. Ал өзінің астына жығып алып, әлгі қыспаққа алып қысқан сәтте оның бір шаршағанын, ентіккенін қаншалықты сезесің? Тынысын, тыныс алуынан әрине сезесің. Өзінің астында жатқаннан кейін көресің жаңағыдай. Астында жатқанда тұрам деп көп күшін жұмсайды. Сол себептен сол кезде жаңағыдай екінші, үшінші раундтарға айтып атқандай, өзім жаңағы соңғы жекпе-жегімде қарсыласымды осылай шаршата білдім. Екінші, үшінші раундқа тынысы басқа болды. Яғни біраз күшті алып қояды, иә? Әрине, әрине. Ол тұрам деп, тұрам деген. Тезірек тұрам, ұмтылса, тұрам деп жаңағыдай шаршап қалып жатады. Демек, қазір енді бірінші раундтың жалпы сипаты бойынша Әсет Анарбаевтың толыққанды бақылауында өтті. Бұл кезең қарсыласына ешбір мүмкіндік қалмағанда, иә. Және шаршата алған сияқты біраз күшін. Өте қауіпті қазір. Уақыт жетпейді, бәрі дұрыс. Иә, уақыт жетпейді. Және шығып та үлгерді. Өте жақсы. Әсет, бір раундтың қорытындысы бойынша өзің. Әсет, әрине. Бұл раундты таза жеңіске жетті десек те болады. Жаңағы сауатты өзін көрсете білді. Стойкадан да жаңағы жекпе-жекте әдемі әдіс. Одан кейін әдістен бөлек жаңағыдай Тұрғызбай жақсы шаршата да білді. Енді екінші раундта жаңағы Қырғызстан Мұратбек Нұрбол уже бәлкім өзгертеді, шабылуға көбірек көңілін бөлетін шығар. Иә, шындығында Әсет Анарбайдың тік тұрып төбелесу мәнерінде де, одан кейін партерде де қарсыласынан аздап болса басымдыққа ие екендігін көзге шалды. Функционалдық тұрғыда да қос елес. Қазір енді техникалық тұрғыда бес сөзсіз сонікі. Өте сондай Сергей қаршаға алмайды түрмен. Там бұл екі 5 раундқа енілетін шығатындай көрінеді маған. Қазіргі сипаттарына қарасақ, жаңағы айтып өткенде жаңағы қырғыз спортшысы бірінші раундын ұтылғанын сезе отырып екінші раундта мына кішкене белсен жұмыс істеп жатыр. Өз жоспарына бір өзгертулер енгізді дейсіз ғой. Демек, иә, екінші раундтағы қырғызстандық файтердің төбелесу мәнері мүлде басқа. Қолын бағана Әсет Анарбаевтың сескенеді деген сөз. Әрі артық қимыл жасап жатқан жоқ, аяқпен де қолмен де. Жалғастыра берген дұрыс па әлде партерге? Әжі келсе әрине партерге. Секундтарда көрінеді ғой қырғыз спортшы. Мойын волейболға алғысы болуы керек. Жақсы. Мұзаған жұдырығы санан дәл тапты Әсеттің. Қарсыласын аңлау шыға келген сәт көре алатындығы қуантады. 21 жастағы жауынгер үшін бұл өте керемет қабілет. Менің бір сүйсінетінім осы Арман Әшімовтың
қарсыласының қорғанысындағы бір саңылауларды көре алуы осыған дейін бір жылдамдығы өте керемет қой сол сияқты осы қабілеттігі өте керемет қой сол сияқты осы қабілетті қазір әсеттен көріп отырмын иә тайминг дедік қой жаңағыда Әсет екінші номер бола жақсы өзін көрсете біле деген жақсы жұмыс істеп жатыр қашса да бірақ соққылар дөк тигізіп Тектен-текке қашып жүрген жоқ дейсіз ғой. Жүрген жоқ. Және бұл Әсеттің ысырап етпей барынша сауатты қимылдап жатқандығын көріп отырған бұл арттар. Қазір Нұрбайұлы Patelik. Diliz diz. Ya молодец. Помнишь, помнишь, у нас тогда бурыш. Қарсыласты қыспаққа. Оған да қан біраз күш кетеді ғой енді. Әрине, әрине. Ох, өте жақсы орынды. Бірақ әттегене кішене. Бәрі орынды екен. Бәрі орынды өте жақсы. Екеуі де күрес дәрежелері бар екенін көрсетуде. Бір-біріне тұрғыда бол. Тіпті түрлері де ұқсай ма деп қалды. Қазақ жанкүйерлері бұл. Солай кетсе. 61-ге деп жатқан айқа. Осы кешті Майза FC юрнинг басты жекпе-жектерінің қазір қырғыз жауынгері аз қараңыздар қандай тамаша Әсет Анарбайдың аяқпен бағыттаған бір соққысы дәл тиіп ұмтыла түседі бұл бір әлгі қуалап жүріп Қырғызстанның жауынгері кішкене екінші раундта сергек жұмыс істеп жатыр. Бірінші раундта орын таза жеңіп отырса. Екінші Әсетке Енді ол кәсіпқой деңгейде 12 айқас өткізіп соның 9-ында жеңіске жету деген өте жақсы көрсеткіш. Тамаша Әсет Анарбайдың орындауында тағы бір жақсы өте әдемі жекпе-жек Матаринаның бүгінгі атмосферасы жалпы осы Найза FC лигасының жекпе-жектерін қайрат өзің тамашалап жүрген боларсың әлеуметтік желіден де ютубтан тағы да басқа үзбей тамашалаймыз жалпы осы лиганың даму деңгейі мынадай жекпе-жектер атмосфера жанкүйерлердің ықыласы орта азияда жаңа қарқын алып келе жатқан промоушн қазір пайда болды 100% келісемін орта азияда қазір бірінші орында десек болады осындай қарқынды жұмыс істеп жатса азияда бірінші болып әлемде бірінші болуына алла тағала нәсіп етсін иә бұл тамыз және шындығында қазақ диалог көптеген жанкүйерлер ұстамыз секундаттар ұстатамыз тамаша жекпе-жек қуан керемет Алматы арена лық толған жанкүйерлеріміз осы атмосфераны бізге сыйлаған иә әр спортшымызға қолдап қошеметтерін көрсетіп мынаяқта айқаудан дауыс естілмей бір бірін жаңағы қолдап отыр мында бір алғыс бес мың жиналған екен бейресми ақпаратқа сүйенсек бұл өте тамаша көрсеткіш айқасқа оралсақ қазір Әсет Анарбайға дәл осылай өте тамаша алма кезек шабуылдар қандай көз сүйсінетіндей бір оны айтып өткенде айқастың сәті Әсет жаңа екінші номер болып жақсы жұмыс істеп жатыр дәл
дәл солай жалғастыру қажет. Әрине. 100% осылай өзінің тактикасын орындаса Чингиске жауынгердің тіземен соққылар өткізіп алды. Тіземен бақтаған соққыларын әсет. Жол жекпелік бірден партерге ауыстырды. Жағы тіземен жұмсаған соққылар қауіпті болды. Шындығында қауіпті болды. Жаңа қырықшы күшті тебе білді да. Негізі не по правилам дейміз ғой. Ережеге сай емес. Ережеге сай емес, иә. Алла. Дегенмен енді октагонда рефери ол тұста көз жазып қалды ма әлде? Көрмей қалды ау деймін. Өте қауіпті, қараңыздаршы. Иә, сет үшін қазір қоңыраудың үні естіле бастағандай шындығында. Осы раундта үшін абайлау керек. Қырғыз спортшысы алға басып мығым жұмыс істеп жатыр. Осы жерде соққы жіберіп алмау керек. Өте қиын жағдай болды мына жақта. Тағы бір мәрте Нұрбайұлы тіземен осы жерде дәл тебе алды. Күресу керек Әсетке. Күрес жеңіске бастайтын жолдың бірі болып тұр шындығында бұл раундта. Өйткені тік тұрып айқас салу мәнерінде қазір Қырғызстан файтерінің екінші бір өте сергек, иә? Өте сергек, иә. Функционалды көрсетіп отыр. Әсет те біраз күшін жұмсап қойды. Бірінші мен екінші раундта Әсет көп жұмыс істеді. Қашып жүрсе де соққысы соққыларын жеткізіп, үшінші раундта енді Әсетке бойдан айтады. Бай. Әсет. Қайрат, осы болды. Ярдақ жанкүйерлер шындығында Әсет Анарбаевтың қазір Қайрат бауырымыз айтқандай сол кеңеске құлақ асқан тәрізді. Барынша қарсыласын байлап матап ешбір мүмкіндік бермеуге тырысады. Әрбір сәтте Қырғызстан файт жекпе-жек партерге ауыстырды. Жібермей қажет. Жібермей қажет және осы Әсет қойып отыр. Әрине қажет. Бірақ жаңағы Қырғызстан файтердің тіземен бағыттаған соққылар шындығында өте қауіпті болды. Өте қауіпті, әрі жекпе-жектің тағын шешіп кету мүмкін еді. Күні бұрын Әсет ол тұста өзінің секундантарын тыңдай алатындығын лезде тактиканы өзгерді. Өткен әлгі тік тұрып айқасып жатып сол кураж деп айтамыз ғой, сол нәрсе, сол бір екпінге кіріп кетіп секундантарын үнін естімей қалса қиын болар еді. Қазір қауіпті сәт туғандай ойлау керек. Өте жақсы, иә. Әсет Анарбаев мүмкіндік берген жоқ. Қарсыластың ен еркін, өте жақсы. Санаулы секундтар қалды. Және қырғызстандық файтер Қайратбек Нұрбайұлына лайықты баған беру керек. Әрине, әрине. Өте тамаша. Арматты жанкүйерлер, бұл бір ерекше жекпе-жек болды шындығында. Өте қызықты және тартысты жекпе-жек болды. Және осы кештің жекпе-жек болуға лайықты деп ойлаймын, басты жекпе-жек. Әлі де жекпе-жектеріміз бар, не дегенмен осы лайықты деп ойлаймын расымен де. Осы турнирдің үздік жаңағы жекпе-жегіне.
Әсет Анарбай және Қайрат Нұрбайұлы қырғызстандық файтер. Және бір ерекшелігі қайрат. Шындығында екі жігіттің жасы 21-де. Өте жас. Өте жас. Бір сөзбен айтқан кезде талантты, талантты болашақтары әлі алдыда. Және қырғызстандық жауынгердің осы Найзаев Селигасы аясында әрдемін жекпе-жектен көргін келеді. Сөзсіз. Бұл азамат бүгін қошеметке лайықты өнер көрсетті. Бұрын Томспик жеңіс кімдікі дегенде, бірақ біздің енді жауынгерлік қазақстандық файтерге жанкүйеріміз дегенмен де Бішкектен келген жауынгер лайықты қошеметін алуда. Қайратбек Нұрбайұлы өзінің жеңіске жеткен сенімдегін көрсетіп отыр. Қазір көреміз. Ар жақтан әсетте шықты. Жақсы. Осы бір кештің екі кейіпкері дейікші әзірге таңда. Сонымен құрметті ханымдар мен мырзалар, үш раундтан кейін төрешілеріміз жекпе-жекке 28-29 деген есеп берді. Төрешілердің бір ауыз шешімімен жеңіске жеткен алаңның қызыл бұрышы Әсет Анарбай!